Саламатсыздар ма, құрметті магистранттар. Металлургия мамандығының магистранттарына арналған металлургиядағы үрдістер мен агрегаттар және олардың даму тенденциясы пәні бойынша 5-ші, 6-шы, 7-ші дәрістер. 5-ші, 6-шы, 7-ші дәрістер қара және түсті металлургияның заманауи технологиялары. Дәріс мақсаты магистранттарды металлургияның заманауи технологияларымен таныстыру. Дәріс жоспары: тең арналы бұрыштық пресстеу, ультра ұсақ түйіршікті металдар мен қорытпаларды алу үшін тап пресстеуді дамыту, тап пресстеу әдісін зерттеу және дамыту, тап пресстеу арқылы алынған материалдарды ұлттық механикалық қасиеттерін арттыру, жылжымалы контейнері бар престерді ыстық қысумен қалыптауды дайындау, көп қабатты ленталы наноқұрылымды композитті дайындау үшін көп циклді илемдеуді қолдану, қоспаланған қалдықтарды қайта балқыту мен балқыту, ұнтақты металлургияны дамыту перспективалары. Тең арналы бұрыштық пресстеу, бұл бізде тап деп аталады. Жаппай пластикалық деформацияланатын дайындамалардан астықтың жоғары морфологиялық біркелкілігі бар жоғары тығыздықтағы нано құрылымды материалдарды алу үшін қолданылады. Үлгінің ығысу деформациясы ол арналар арасындағы байланыс аймағын кесіп өткен кезде пайда болады. Тап процедурасын бірнеше рет қайталаған кезде деформацияның жүйелі жоғарылауы байқалады. Бұл алдымен төмен бұрышты, содан кейін жоғары бұрышты шекаралардың торын қалыптастыру арқылы астық мөлшерінің біртіндеп төмендеуіне әкеледі. Әдістің бұл ерекшелігі тек пластикалық деформацияны ғана емес, сонымен қатар қиын түсінетін металдар мен бұл алдымен төмен бұрышты, содан кейін жоғары бұрышты шекаралардың торын қалыптастыру арқылы астық мөлшерінің біртіндеп төмендеуіне әкеледі. Әдістің бұл ерекшелігі тек пластикалық деформацияны ғана емес, сонымен қатар қиын түзілетін металдар мен қорытпаларды да қарқынды пластикалық деформациялауға мүмкіндік береді. Пішінді каналдар қиылысатын бұрыш үлкен мәнге ие. Таппы көлемді құрылымдық материалдардың криптографиялық құрылымын басқару үшін де қолданыла алады. Өңделетін металдар мен қорытпалардың субмикронды астық мөлшеріне дейін азаюы олардың механикалық қасиеттерінің едәуір жақсаруына, атап айтқанда беріктік пен ақыштық шектерінің жоғарылауына, сондай ақ олардың ультрапластикалық деформация қабілетінің пайда болуына әкелуі мүмкін. Бұл қазіргі заманғы аэроғарыш өнеркәсібі үшін үлкен қызығушылық тудырады. Ультра ұсақ түйіршікті металдар мен қорытпаларды алу үшін тап пресстеуді дамыту. Соңғы жылдары субмикрокристалды немесе нанокристалды диапазондарда көлемді нано құрылымды металдар мен ультра түйіршікті құрылымы бар қорытпаларды алу үшін қарқынды пластикалық деформация әдістерін қолдану қазіргі заманғы материал танудың ең өзекті бағыттарының біріне айналуда. Мұндай ООТ жаңа қасиеті бар материалдар, металдар мен қорытпалардың келесі буынының перспективті конструкциялық және функционалдық материал ретінде қарастырылады. Бұл жерде ООТ дегеніміз ультра ұсақ түйіршікті металдар. Өздеріңіз білетіндей кез келген пластикалық деформация материалдардың микроқұрылымы мен қасиеттеріне айтарлықтай әсер етуі мүмкін. Мысалы, қарқынды электеу немесе тарту кезінде микроқұрылымның ұсақталуы және жасушалардың, субтүйіршіктердің және фрагменттердің пайда болуы олардың беріктік сипаттамаларының белгілі бір жоғарылауына әкелуі мүмкін. Бірінші суретте көріп тұрғанымыздай тап модификацияларының сұлбалық бейнесі. Бұл жерде дайындаманың бағыты әр өту кезінде өзгеріссіз қалады. Әр өтуден кейін дайындама бойлық осінің айналасында 90 градус бұрышқа айнала алады және әр өтуден кейін дайындама бойлық осінің айналасында 180 бұрышқа айнала алады. Екінші суретте көріп тұрғанымызда алюминий табағының микроқұрылымының өзгеруінің сұлбалық бейнесі. Бұл жерде А бейнесінде тең арналы бұрыштық сорғышты 2 рет және 4 рет және қайталау кезеңі көрсетілген. Алайда осы дәстүрлі әдістермен деформацияланған материалдар әдетте жаңа құрылымдық материалдар жасау үшін қажетті негізгі сипаттамалардың бірі болып табылатын икемділіктің төмендеуіне ие.
Әдетте ұнтақтарды жинау арқылы алынған наноматериалдар өте төмен икемділікке ие. Сонымен қатар жиі сынғыш болады. Бұл ультра ұсақ түйіршікті ұт құрылымдарды қалыптастыруға және нәтижесінде жаңа физикалық және механикалық қасиеттерге алып келуге мүмкіндік беретін қарқынды пластикалық деформация әдістерін дамытуға қызығушылықтың артуының себебі болып табылады. Кең арналы бұрыштық престиж жоғары қысымды бұраулымен қатар ООТ металдар мен қорытпаларды алу үшін алғаш рет пайдаланылған қарқынды пластикалық деформация әдістеріне жатады. Кейінгі жылдары қарқынды деформацияның бірнеше жаңа әдістерінің белсенді дамуына қарамастан жан-жақты соғу, парақтарды қосу және қосу арқылы елемдеу, арнайы циклдік деформация және басқалары тап престиж КПД-ның ең кең зерттелген әдісі болып қала береді. Сонымен қатар тапны жаңарту, атап айтқанда үздіксіз үрдісті құру кезінде оның кең пластикалық қолданылуын қамтамасыз етуі мүмкін екендігі айқын болады. Үлкен деформацияларды алу үшін тап престиждің тарихи әдісін В.М. Сегал және қызметкерлері 1970-ші жылдар жасаған. Бұл жұмыстар металды қысыммен өңдеуде белгілі бүйірлік экструзия әдісінің дамуы болды. Алайда алғаш рет тап престиж көмегімен металдар мен қорытпаларды ООТ алу мүмкіндігі 90-шы жылдардың басында ғана көрсетілді. Шын мәнінде тап құрылымдарының ООТ-ны басу арқылы басқа КПД әдістері сияқты физикалық материал тану мен металдарды өңдеудің түйіскен жерінде орналасқан тривиалды емес міндет болып табылады және оны дамыту пластикалық ағым механикасын арнайы тәжірибелік немесе теориялық зерттеуді пайда болған ООТ құрылымдарын мұқият аттестаттауды және материалдарды өңдеу режимдері мен параметрлерін анықтауды қажет етеді. Тап престиж әдісін зерттеу және дамыту. Жоғарыда айтылғандай, жоғары қысымды бұрылумен қатар тең арналып бұрыштық престиж қарқынды пластикалық деформация көмегімен металдар мен қорытпаларды ООТ құрылымдарын алу үшін пионер жұмыстарында қолданылған әдістердің бірі болып табылады. Соңғы жылдар бұл әдіс одан әрі дамиды. Белгілі болғандай, дән мөлшері шамамен 100-ден және одан аз болатын ең дисперсті ООТ құрылымын бұралу арқылы қарқынды пластикалық деформация арқылы алуға болады. Алайда алынған үлгілер кішкентай геометриялық өлшемдерге ие және әдетте диаметрі 10-нан 20 мм-ге дейін және қалыңдығы 0,12-0,15 мм болатын дискілер түрінде болады. Тап басудың алғашқы тәжірибелерінде ұзындығы 70-тен 100 мм-ге дейін шыбықтардан кесілген дөңгелек немесе шаршы көлденең қимасы бар едәуір үлкен бастапқы дайындамалар қолданылды. Көлденең қиманың диаметрі немесе оның диагоналі 20 мм-ге жетті. Тап престиуді жүзеге асыру кезінде дайындама әдетте 90 градус бұрышпен қиылысатын бірдей көлденең қималары бар екі канал арқылы арнайы жабдықта бірнеше рет басылады. Қажет болған жағдайда деформация жоғары температурада немесе арналардың қиылысу бұрыштары алған кезде жүзеге асырылады. Сонымен қатар жылу кедергісімен жабдықтың беріктігіне ерекше талаптар қойылады. Ең көп қолданылатын 90 градус бұрыш каналдардың қиылысу бұрышындағы әр өту шамамен бірге тең жинақталған деформация дәрежесіне сәйкес келеді. Тап престиж әдісімен микроқұрылымды қатты ұсақтауға таза металдарды, қорытпаларды бір немесе бірнеше өтулерден кейін оңай қол жеткізуге болады. Алайда тап престиж әдісімен дәндердің үлкен бұрыштық шекаралары бар біртекті ООТ құрылымдарының қалыптасуын қамтамасыз ету айтарлықтай көп өту санын талап етеді. Әдетте 8 және одан да көп. Ультра түйіршікті құрылымдардың пайда болуының дәлелі жеке бөліктерден алынған электронды микродифракцияның суреттері болуы мүмкін. Онда сахналар бойында орналасқан көптеген дифракциялық дақтар құрылымда жоғары бағдарлардың пайда болуын көрсетеді. Бағдарлау кескіндерінің микроскопиясы немесе кері шашырау электрондарының дифракциясы сияқты электронды дифракцияның қазіргі заманғы әдістерін қолдану көп өтпелі. Тап престиждің
кейін дәндердің негізінен үлкен бұрыштық шекараларының пайда болуының ең сенімді дәлелі болып табылады. Бұл жағдайда үрдістің маңызды параметрі сонымен қатар таптың таңдалған бағыты болып табылатыны белгілі. Алюминий, магний және таза титан қорытпалары үшін қалыптасқан микроқұрылымның сипатына тап пірештеу маршруттарының әсерін егжей-тегжейлі зерттеу жүргізілді. Бір текті микроқұрылым әк маршруты деп аталатын пайдалану нәтижесінде 4-6 өтуден кейін ғана қорытпаларды қалыптасатыны көрсетілді. Бұл жағдайда сериялық өткелдер арасындағы бос орын өз осының айналасында бір бағытта 90 градус бұрышқа бұрылды. Өңдеудің әртүрлі маршруттары үшін ығысу параметрлерін талдау, VS маршрутын пайдалану 4N немесе 2N жабдықтан өткеннен кейін нығыздауға дейін үлгінің бастапқы текше элементінің нысанын қалпына келтіруге әкелетін көрсетеді. Бұл бір текті эквивалентті құрылымның қалыптасуына әкеледі. Сығымдаудың тап маршруттарының таза титан микроқұрылымына әсерін ұқсас зерттеулер сондай-ақ тең осьті астық құрылымын қалыптастыру және дайындамалар пішіні мен бетінің үздік сапасы тұрғысынан VS маршрутын пайдалану басымдылығын көрсетеді. Әдістерді дамыту үшін тап пірештеу механикасын тәжірибелік немесе компьютерлік модельдеуді жүргізу, атап айтқанда материалдың кернеулі деформацияланған күйін үлгі мен жабдық қабырғалар арасындағы байланыс кернеулерін талдау маңызды. Деформацияланатын дайындама мен жабдықтың қабырғалары арасындағы үйкеліс коэффициентінің әсерін зерттеу нәтижелері. Сондай-ақ жабдықтың қабырғаларындағы байланыс кернеулерін есептеу, тап басу кезінде пластикалық ығысу деформациясы өте біркелкі болмауы мүмкін екенін көрсетті. Сонымен қатар пластикалық деформацияның біркелкілігін дайындама мен жабдық арасындағы үйкеліс жағдайларына айтарлықтай тәуелділігі анықталды. Соңғы элементтер әдісімен эксперимент пен компьютерлік модельдеуге алынған нәтижелерге сүйене отырып, көру жағдайларын оңтайландыру арқылы тап баспасының үлкен біркелкілігіне қол жеткізу тәсілдері жасалды. Осы негізде жаңа жабдықтар жасалды және титан мен оның қорытпаларының біртекті ультра жұқа дәндері бар жаппай дайындамалар алынды. Бұл жағдайда диаметрі 60 мм және ұзындығы 200 мм болатын дайындамалардың максималды мөлшеріне қол жеткізілді. Дамып келе жатқан ООТ құрылымының біркелкілігін арттыру сондай-ақ дайындамалардың зақымдалуын азайту үшін тағы бір маңызды әдіс тап пірештеу кезінде қарсы қысымды қолдану. Бұл сонымен қатар тап вольфрам қатайтылған алюминий қорытпалары кейбір болаттар сияқты пластикалық емес және деформацияланбайтын материалдарды басуға мүмкіндік берді. Әртүрлі металдар мен қорытпалардан жасалған жаппай дайындамаларда бір текті ООТ құрылымдарын қалыптастыру мақсатында тап пірештеу әдісінің дамуындағы соңғы жылдардағы айқын прогреске қарамастан алынған астық мөлшерін наноскалаларға дейін одан әрі азайту және үлгілердің мөлшерін әсіресе төмен пластикалық материалдар үшін ұлғайту міндеттері өзекті болып қала береді. Технологиялық тиімділікті арттыруға бағытталған зерттеулер үшін өзекті міндет ол тап пірештеу үрдісін және оның басқа өңдеу әдістерімен үйлесімін дамыту. Тап пірештеу арқылы алынған материалдардың ООТ механикалық қасиеттерін арттыру. Соңғы зерттеулер көрсеткендей дән мөлшері 100 наномикронмен немесе одан аз наноқұрылымдық материалдар жоғары қаттылыққа ие, бірақ механикалық сынақтар кезінде төмен икемділікті көрсетеді. Осыған байланысты қарқынды пластикалық деформация әдістерімен алынған кейбір ООТ материалдарының өте жоғары беріктігінде, иілгіштігінде көрсететін соңғы ашылымдар үлкен қызығушылық тудырады. Жаппай дайындамаларда микроқұрылымды ұнтақтау арқылы алынған мұндай ҚПД материалдары толығымен тығыз және олардың үлкен геометриялық өлшемдері мұқият механикалық сынақтар жүргізуге мүмкіндік береді. Зерттеулердің бірінде таза мыс 99.996% VS бағыты бойынша бөлме температурасында тапқа кезекті өткелдер арасындағы дайындама осы бойымен сағат тілімінен 90 градус айналуымен нығыздалды. Түйіршік мөлшері шамамен 30 микро
болатын бастапқы ірі кристалды кремний кристалдықтың төмен деңгейіне ие болды. Бірақ айтарлықтай деформацияны күшейтіп, жойылғанға дейін икемділік ұзартылды. Бұл мінез-құлық үлкен кристалды металдарға тән сынуға дейін ұзарту икемділіктің сандық сипаттамасы болып табылады. Және үлгіні бұзатын шекті деформациямен анықталады. Мыстың 60%-ға салқындауы беріктігін едәуір арттырады. Сонымен қатар пластикалық деформацияға ұшыраған металдардың механикалық бұйрығына тән икемділікті айтарлықтай төмендетеді. Бұл үрдіс мысқа тән таптан кейін екі өту арқылы басылады. Алайда мыстың одан да әрі 16-ға дейін сығылуы беріктікті икемділікті арттырады. Сонымен қатар икемділіктің жоғарылауы беріктіктің жоғарылауынан гөрі маңызды. Бұрын мұндай тәуелділіктер байқалмады және алынған нәтижелер пластикалық деформацияға ұшыраған металдардың механикалық қасиеттері туралы белгілі идеяларды өзгертеді. Бір қызығы, ұқсас заңдылықтар титан және басқа да металдарда табылады. Олар ғыпыды бұралу және созылу сынақтарына өтті. Титанда беріктік пен икемділікті жоғарылау қарқынды бұралу деформациясынан кейін және 300 градус Цельсийден төмен температурада қысқа мерзімді тазартудан кейін байқалды. Жоғары электронды микроскопияны қолдану арқылы жүргізілген зерттеулер көрсеткенде бұл емдеу дислокацияны қайта бөлуге байланысты астық шекараларының құрылымының өзгеруіне әкелді. Қарқынды деформациядан кейін төмен температуралы күйдіру кезінде дислокацияның жалпы қарқындылығы төмендегенімен астық шекарасындағы жергілікті дислокация тығыздығы өсіп, олардың тепе-теңдігін арттыруы мүмкін. Қыпыдыға ұшыраған кейбір металдарда кездесетін ерекше механикалық мінез құлық оларда өгдеу нәтижесінде ООТ құрылымының қалыптасуынан кейін деформация механизмінің түбегейлі өзгеруін көрсетеді. Белгілі болғандай, дислокация мен егіздіктің қозғалысы ірі кристалды металдар үшін негізгі деформация механизмдері болып табылады. Ультратүйіршікті металдарда нуклеация және дислокацияның қозғалысы қиындайды. Бұл беріктіктің жоғарылауына әкеледі. Сонымен қатар, ультра жұқа дәндердің болуы басқа деформациялық механизмдерге ықпал етуі мүмкін. Мысалы, дәнді дақылдардың тайып кетуі және айналуы, демек, икемділікті арттырады. Біз тәжірибе жүзінде бөлме температурасында деформацияланған ультра ұсақ түйіршіктелген мыстың едәуір мөлшерін байқадық. Бұл ретте байқалған деформация жылдамдығына жоғары сезімталдық белсенді астық шетелге сырғанауды да көрсетеді. Алайда сұрақ туындайды, неге ХПД материалдарында астықты сырғанау салыстырмалы түрде төмен температурада болуы мүмкін? Дәнді сырғанау бұл диффузиялық үрдіс және әдетте жоғары температурада дамиды. Наноқұрылымды ХПД материалындағы астық шекараларының құрылымының қасиеттеріне байланысты келесі түсініктеме ұсынуы мүмкін. 1990 жылдарының ортасында қарқынды деформация жағдайларына байланысты ООТ алған материалдар дәннің өте тепе-тең емес шекараларына ие болуы мүмкін деп болжам айтылды. Дәндердің тепе-тең емес шекаралары енгізілген дислокацияның жоғары тығыздығы және нәтижесінде артық энергиямен ұзақ әсер ететін кернеулер бар, үлкен бұрыштағы бағдарлары бар шекаралар. Жоғары шешімді МЭМ пайдалана отырып, кейінгі бақылаулар КПД металдарындағы дәндердің осындай тепе-тең емес шекараларының қалыптасуының тікелей дәлелдерін берді. Соңғы зерттеулер сонымен қатар ХПД әдісімен алынған металдардағы диффузия коэффициентінің айтарлықтай өскенін көрсетеді. Бұл астық шекараларының тепе-теңсіздігімен байланысты болуы мүмкін. Осыған байланысты ООТ металдарындағы тепе-тең емес шекаралардың болуы астық шетелге сырғанаудың дамуына ықпал етеді және оны бақылау мүмкіндігі бөлме температурасында ғана пайда болады деп болжауға болады. Бір қызығы, дәндердің тепе-тең емес шекаралары бойымен астық шекараларының жылдамдауы бұрын бейкристалдардағы модельдік тәжірибелерде байқалды. Деформацияның айтарлықтай қатаюының болмауы ХПД әдісімен алынған металды механикалық сынау кезінде анықталған тағы бір қызықты қасиет болып табылады. Созылу деформациясының механикасынан тұрақты ағымының көрінісі, демек жоғары икемділік деформацияның қатаюымен тығыз байланысты екендігі белгілі.
Алайда біз алған эксперименттік деректер оты металдардың жоғары пластикалығы елеулі деформациялық қатаюымен байланысты емес деп пайымдауға мүмкіндік береді. Жақында осындай мінез-құлық наноқұрылымдық мыс созылу кезінде анықталды. Онда авторлар тұрақтылық критерийлері оты материалдарының деформация сипатын талдау кезінде қайта қарауды қажет етеді деп тұжырымдады. Сонымен бірге осы жұмыстың деректі зерттелетін ХПД материалдарының деформациясы тоқ кернеуінің жоғары сезімталдығымен сипатталатындығын көрсетеді. Бұл материалдардың ультра икемділігін тудыратын кернеу жылдамдығына тоқ кернеуінің жоғары сезімталдығы екені белгілі. Оты материалдарды созған кезде температураның жоғары мәні бұзылғанға дейін ұзартуды арттыруға да ықпал ететіні анық. M параметрінің артуы өз кезегінде астық шетілге сырғанаудың дамуының нәтижесі болуы мүмкін. Бұл факт суперпластикалық тәжірибелерден кейін белгілі болады. Осылайша тап пресстеу кезінде оларда ультра ұсақ түйіршікті құрылымдар пайда болған кезде металдар мен қорытпалардың қасиеттерін түбегейлі өзгерту мүмкіндігі бар. Бұл жоғары беріктік пен икемділіктің үйлесімін жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Наноқұрылымдық материалдардың мұндай ерекше беріктігі мен икемділігін зерттеу өте маңызды және пластикалық мәнге ие. Іргелі тұрғыдан қарағанда бұл зерттеулер деформацияның жаңа механизмдерін нақтылау үшін қызықты. Практикалық жағынан жоғары беріктігі мен икемділігі бар наноматериалдарды жасау олардың шашағыштығын, қаттылығын және күрт арттырады және сынғыш тұтқыр ауысудың температурасын төмендетеді. Өздеріңіз білетінде бұл шаршау басқа факторларға қарағанда көбінесе өмір сүру ұзақтығын төмендетеді және сондықтан көптеген перспективті материалдарды қолдану саласы болып табылады. Жылжымалы контейнері бар престерді ыстық қысумен қалыптауды дайындау. Өнертабыс металды қысымен өңдеуге қатысты және жылжымалы контейнері бар гидравликалық престерде ауыспалы бөліктің бөлшектерін қысу арқылы штамптау кезінде қолдануға болады. Қыздырылған дайындама контейнерге құйылады. Дайындаманы контейнерде пресс шайбамен сығымдайды және дайындаманың бір бөлігін матрицалық түйіннің құрамына кіретін матрицаға қысады. Бұл жағдайда тұрақты бөліктің бір бөлігімен штамптау жасалады және көрсетілген штамптау кезінде дайындаманың қалған бөлігін жауын шашын арқылы қалыңдатылады. Матрицалық түйіннің бір бөлігі олардың ұшақтарының жұпталуын қамтамасыз ету үшін контейнерді араластырады. Қалыңдатуды қалыптастыру кезінде дайындаманың қалған бөлігінің тұнбасы матрица түйіні мен контейнердің түйісетін жазықтықтары арасындағы қуыстар жүзеге асырылады. Көрсетілген қуыс қалыңдау пайда болмас бұрын матрицалық түйіннің контейнерге қатысты қозғалыс арқылы қалыптасады. Тұндыру пресс шайба мен контейнерді синхронды жылжыту арқылы жүзеге асырылады. Нәтижесінде бір технологиялық ауысуда күрделі ішкі және сыртқы конфигурациялы қалыптауларды алу мүмкіндігі қамтамасыз етіледі. Технологиялық құралдың номенклатурасы қысқарады және алынған бұйымдардың сапасы жақсарады. Үшінші суретте көрсетілгендей осы үрдістің сұлбасы көрсетілген. Бұзылмай қол жеткізуге болатын пластикалық деформацияның мөлшері көптеген факторлар әсер ететіні белгілі. Олардың негізгілері металдың қорытпаның механикалық қасиеттері, деформацияның температуралық және жылдамдық жағдайлары және кернеу күйінің сұлбасы. Соңғы факторлар шекті деформацияның мәніне үлкен әсер етеді. Ең үлкен шекті деформацияға созылу кернеулер болмаған кезде және сығымдаудың жоғарылауымен қол жеткізіледі. Металдарды қысыммен өңдеудің ең оңтайлы сұлбаларының бірі экструзиямен штамптау. Онда пластикалық деформация жан жақты бір келк емес қысу жағдайында жүреді. Бұл дайындаманы бұзбай соққының қозғалысына сәйкес келетін бағытта да, бүйір бағытта да деформацияның өте үлкен дәрежесін алуға мүмкіндік береді. Соққының қозғалысына сәйкес келмейді. Көлемді штамптаудың технологиялық жұмыс ретінде ыстық экструзия бөлшектердің кең спектрін жасау үшін қолданылады. Өнертабысты жүзеге асыру кезінде қол жеткізілетін техникалық нәтиже күрделі ішкі және сыртқы конфигурацияны, соның ішінде сыртқы
бетінде қалыңдатуды, технологиялық құралдың номенклатурасын қысқартуды, беттердің сапасын және өнімнің геометриялық өлшемдерінің тұрақтылығын жақсартуды, энергия сыйымдылығы мен еңбек шығындарын азайтуды және әмбебап пресс жабдықтарының мүмкіндіктерін арттыруды технологиялық көшу. Көрсетілген техникалық нәтижеге жылжымалы контейнері бар престерде ыстық экструзия арқылы штамптауды дайындаудың ұсынылған әдісінде қол жеткізіледі. Оның ішінде қыздырылған дайындаманы контейнерге беру, дайындаманы контейнерге пресс-шайбамен сығымдау, дайындаманың бір бөлігін тұрақты бөліктің бір бөлігімен штамптауды қалыптастыру және көрсетілген штамптауда дайындаманың қалған бөлігін тұндыру арқылы қалыңдатуды қалыптастыру, матрицалық түйіннің бір бөлігі олардың жазықтықтарының жұпталуын қамтамасыз ету шарттарынан контейнерге орналастырылады. Қалыңдатуды қалыптастыру кезінде дайындаманың қалған бөлігінің тұнбасы матрица түйіні мен контейнердің түйісетін жазықтықтар арасындағы қуысты жүзеге асырылады. Ол қалыңдатуды қалыптастыру алдында матрица түйінінің контейнерге қатысты жылжыту арқылы қалыптасады. Ал тұнба пресс-шайба мен контейнерді синхронды жылжыту арқылы жүзеге асырылады. Бұл әдіс тікелей кері және бүйірлік аулауды, сондай ақ олардың комбинацияларын пайдалануға мүмкіндік береді. Матрица ұстағыш пен матрицаның құрамындағы матрицалық түйін өндірістегі бірнеше технологиялық бөліктерден тұруы мүмкін. Бұл жағдайда штамптауды қалыптастыру құралдың бір жиынтығымен бір қыздырумен жүзеге асырылады. Осы салдарынан еңбек шығындары технологиялық үрдістің энергия сыйымдылығы төмендейді және технологиялық құралдың номенклатурасы қысқарады. Металды қысыммен өңдеу үрдістерін сондай ақ қолданылатын құралды оңтайлы таңдау өндірілетін бөліктердің номенклатурасын кеңейтуге, олардың массасы мен өлшемдері бойынша ауқымын арттыруға, сондай ақ штамптау өлшемдерінің дәлдігін және олардың беттерінің сапасын арттыруға мүмкіндік береді. Сондай ақ көрсетілген қалыңдатумен қатар бүйір бетінде қалыңдататын штамптау өндірісінде префабрикалық матрицаны қолдануға болады. Ал бүйір бетінде қалыңдатуды қалыптастыру құрама матрицаның бөліктері арасында пайда болатын қуысты жүзеге асырылады. Матрицаның құрамдас бөліктерінің бірі және контейнерді бір уақытта жылжыту арқылы жүзеге асырылатын еркін осьтық қозғалыс бар. Сурет 4 және 5-те фалансы бар монолитті штанганы штамптаудың технологиялық сұлбасы көрсетілген. 4-ші суретте жоғары жағынан бір матрицаны, екі контейнерді, үш дайындаманы және пресс-шайбаны басу операциясының алдындағы бастапқы позиция, 4 төменгі жағында 5 штанганы қысу және қалыптасу дайындаманың артқы жағындағы ойықтар. Жоғары жағында 5-ші суретте контейнер мен матрица арасындағы 6 қуыстың пайда болуы. Төменгі жағында дайындаманың жауын шашынан кейін 7 флайнистің пайда болуы. Контейнер мен пресс-шайбаны бір уақытта жылжыту. 4-ші суретке келетін болсақ, бұл штамптау әдістері. Көп қабатты ленталы наноқұрылымды композит дайындау үшін көп циклды илемдеуді қолдану. Необи титан және необи циркония қорытпалары бар материалдар үлкен қызығушылық тудырады. Осы қорытпаларға негіздеген көп қабатты жалпақ наноқұрылымды композиттер жоғары тоқ күші бар өте өткізгіш материалдарды жасау үшін перспективалы болып табылады. Таспалы өткізгіште қалыңдығы 10-100 нанометр болатын және сондықтан өткізгіштің үйлесімділік ұзындығымен салыстырылатын жалпақ параллель өткізгіш қабаттар арқылы сыртқы магнит өрісінде параллель созылған жазық аралық шекараның әсер ету әсерінен қолдануға мүмкіндік береді. Ұсынылған өнертабыс үлкен тоқ өткізуге қабілетті жоғары критикалық тоқ тығыздығы бар наноқұрылымды композитті жасау әдісін жасау мәселесін шешеді. Қойылған мақсатқа необи титан қорытпасы негізінде көп циклды илемдеу әдісімен көп қабатты ленталы наноқұрылымды композиттер жасау арқылы қол жеткізіледі. Оның әр циклі ауыспалы необи пластиналары мен необи титан қорытпасынан пакет жинауды, пластиналарды бір-бірімен бекітуді, ыстық вакуумды илемдеуді және суық электеуді қамтиды. Бірінші циклде бастапқы пластиналар композитінің компоненттері болады. Ал екінші және кейінгі циклдарда алдыңғы циклде алынған
тақталар қолданылады. Ұсынылған әдістігін жаңалығы пластиналарды пакетке бекіту 809 градус Цезий температурада және 20-40 мегапаскал қысымда 0,3 сағат ішінде диффузиялық дәнекерлеу арқылы жүзеге асырылады. Өткізгіштерді тұрақтандыру үшін соңғы электеу циклы алдында дәнекерленген пакет мыс қабығы орналастырылады. Мыс қабығының қалыңдығы пакеттің қалыңдығынан 3,25% құрайды. Қоспаланған қалдықтарды қайта балқытумен балқыту. Балқытылған болаттың жартысына жуығы дайын металл бұйымдарына айналады. Қазірдің өзінде металлургия зауыттарда балқытылған легірленген болаттың 25-40% жарамсыз кесілген прокат кезінде қалдықтар. Қалдықтардың едәуір мөлшері металл өңдеу өнеркәсібінде қалыптасады. Мысалы, мойынтүрек өнеркәсібінде жарамды шығу коэффициенті 0,55, көлік машинасында 0,86, жалпы машина жасауда 0,82. Басқаша айтқанда, балқытылған легірленген болаттың жартысына жуығы қайта балқытуға оралады. Сонымен қатар легірленген металдан жасалған тозған және ескірген металл бұйымдары қайта балқытуға жіберіледі. Легірленген болаттардың қалдықтарын балқыту кезінде олардың құрамындағы легірлеуші элементтерді ұтымды пайдалану қажет. Алюминий және титан сияқты элементтер егер арнайы шаралар қолданылмаса, толығымен тотығады және балқыту кезінде қожға түседі. Басқалары тотығу кезеңінде де тотығады. Оларды сұйық құрамнан барынша алу мақсатында балқытуды тотығусыз, яғни кен қоспасы және балқыту кезеңінде тотығу үрдістерін шектей отырып жүзген жөн. Балқытудың бұл әдісі легірленген қалдықтарды балқыту деп аталады. Қосындыланған қалдықтарды қайта балқыту кезінде көміртек пен фосфор іс жүзінде тотықпайды. Сондықтан шихтадағы фосфордың құрамы дайын болаттағы рұқсат етілген шектерден аспауы тиіс. Ал электродтар мен қождардың көміртегінің болуы мүмкін болуына байланысты дайын болат қарағанда 0,105-0,10%-ға дейін төмен болуы тиіс. Сондықтан өз қалдықтарынан немесе болаттың құрамына жақын қалдықтардан басқа құрамында фосфор мөлшері аз, жұмсақ темір немесе төмен көміртекті қалдықтар зарядтың құрамына енгізіледі. Экономикалық тұрғыдан неғұрлым мақсатқа сай пайдалануға кем, қымбатты, төмен көміртекті қалдықтар емес алынатын өнімдер мен шикізат дайындауда жұмсақ темір. Егер феррохром мен ферровольфрамды қолдану қажет болса, олар үйіндіге енгізіледі. Ал ферровольфрам электродтардың астына, ал феррохром беткейлерге беріледі. Қождың ерте пайда болуы үшін металлды атмосфераның тотығу әсерінен және электродтар мен көміртектенуден қорғау үшін қож түзушілер үйіндіге беріледі. Ал құтықтар пайда болғаннан кейін олар электродтардың астына тасталады. Металлды қайнатудың болмауы металдардан газдарды шығару мүмкіндігін болдырмайды. Сондықтан легірленген қалдықтарды балқыту арқылы болатты балқыту кезінде шихта материалдарының сапасына ерекше назар аударылады. Оларға құрғақ болу керек. Сынықтар тот баспауы керек. Қож түзетін және легірленген қоспалар кальцийленуі керек. Бірақ осы сақтық шараларын сақтағанның өзінде металды балқыту арқылы азот мөлшері артады. Металдың азотпен қанығуына жол бермеңіз және оның құрамын бастапқы әкпен салыстырғанда шихта массасының 1-1,5% мөлшерінде әктастың орнына үйіндіге енгізуге болады. Диссоциация кезінде пайда болған көмірқышқыл газы көпіршіктер түрінде шығарылады және металды газсыздандырады. Сол мақсатта шихтаны балқыту үрдісінде әктастың 2%-ына дейін отырғызады. Ұнтақты металлургияны дамыту перспективалары. Құрылымдық ерекшеліктеріне байланысты ұнтақты металлургия өнімдер ыстыққа төзімді, температура мен кернеудің циклдық тербелістеріне әсеріне, сондай-ақ ядролық сәулеленуге жақсы төзеді. Бұл жаңа технологияны материалдар үшін өте маңызды. Ұнтақты металлургияда оның дамуын тежейтін кемшіліктер бар. Металл ұнтақтарының салыстырмалы түрде жоғары құны, қорғаныс атмосферасында агломерация қажеттілігі. Бұл ұнтақты металлургия өнімдерінің өзіндік құнын арттырады. Кейбір жағдайларда үлкен мөлшердегі бұйымдар мен дайындамаларды өндірудің қиындығы, ықшам жағдайда металдар мен қорытпаларды алудың қиындығы, таза металдарды алу үшін таза бастапқы ұнтақтарды қолдану қажеттігі. Ұнтақты металлургияның кемшіліктері мен оның кейбір артықшылықтарын үнемі жұмыс істейтін факторлар ретінде қарастыруға болмайды. Олар көбінесе ұнтақты металлургияның өзі де басқа да салалар үшінде жағдай мен дамуға байланысты. Техника дамыған сайын ұнтақты металлургия кейбір аудандардан ығыстырылып, керісінше басқаларын жаулап алуы мүмкін. Доғалық электронды сәулелі плазмалық балқыту және
электр импульсты қыздырудың дамуы бұрын қол жеткізе алмайтын температураны алуға мүмкіндік берді. Соның салдарынан өндірістегі ұнтақты металлургияның үлес салмағы бірнеше төмендеді. Сонымен бірге жоғары температура технологиясының ілгерілеуі ұнтақ металлургиясының кемшіліктерін жойды. Мысалы, таза металдар мен қорытпалардың ұнтақтарын дайындаудың қиындығы, бүркеу әдісі металл ерігенге дейін қождағы қоспалар мен ластануларды жеткілікті толықтығы мен тиімділігімен жоюға мүмкіндік берді. Жоғары температурада ұнтақтарды жан-жақты сығу әдістерін жасаудың арқасында ірі мөлшердегі кеуекті емес бланкілер жасау қиындықтары негізінен жеңілді. Сонымен қатар, ұнтақты металлургияның бірқатар негізгі артықшылықтары үнемі жұмыс істейтін фактор болып табылады. Ол технологияны одан әрі дамуымен де маңыздылығын сақтап қалуы мүмкін. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.